Қайырлы күн, құрметті оқырмандар. Біржан Сал ауданының Сәуле ауылды кітапханасының кітапханасы Смағұлова Меруерт. Қазақстан халықтар тілдер мерекесіне арналған «Тілім менің ғасырлардан аманат» атты видеоролик ұсынады. Тіл атадан балаға мирас болатын баға жетпес асыл мұра. Ол достықтың кілті, ынтымақтастың бастауы, ұлттың жаны. Жас ұрпақтың өз ана тіліне деген құрмет сезімін арттыру, тіл мәртебесін көтеру, өз еліне деген сүйіспеншілігін ояту, еліміздің елдігін танытатын тіл мен өнерін ұғындыру. Халықтың тәуелсіздігіне ең басты белгісі ол ана тілі, ұлттың мәдениеті. Өзінің ана тілі, ұлттың мәдениеті жоқ ел өз алдына мемлекет болып өмір сүре алмайды. Дүниедегі барлық халық тәуелсіздікке ұлттық қадірін, қасиетін, мәдениетін, ана тілін сақтап қалу үшін ұмтылады. Өз ана тілімізді құрметтей білейік. Қадыр Мырза Әлидің «Тілдің туы» атты өлеңін оқып берейін. Қымбатты маған ана тілім бал тілім, қымбат маған дана тілім ар тілім, ар сүтімен бірге сіңген бойыма ана тілім ардақ тұтар алтыным. Ана тілім жырлап өткен талайлар, жырлап өткен абырай мен абайлар, қасиетті менің ана тілімде өшпес мәңгі алаулаған арай бар. Қазақ тілім, өз тілім, ана тілім, Абай Мұхтар сөйлеген дана тілім, қастерлейді ұлтсыздың мәңгі сені, болашағын бақытым дара тілім. Егеменді еліміздің тұғыры қашанда тілімен биік. Тіл тағдыры туралы көкейде түптескен көп ойлар мен сусындамды. Туған тілім тағдырым, бұл сіздердің басқа тілді меңгерулеріңізге ешқандай бөгет болмайды. Қайта адамгершілікке шын патриот болуға жетелейді. Өмірдің алмастай қырын, абзал сырын түсіне білуіне басты себепкер ол ана тілі. Ана тіліне бүгін шүгесіне, терең иіріміне бойлау, саналы азамат болғысы келетін жас адамның бірінші парызы. Ол туған жерді, отанды, атамекенді сүйе білуге деген сөз. Осы азғантай уақыттағы айтылған сөз, өнер толғаған сезім, олардың ұлдан қалған ой пікірлерді көкіректен мәңгі қалдырап, деп отыра Абайдың мына сөзімен аяқтағым келіп отыр. Білімдіден шыққан сөз таланттыға болса кез, нұрын сұрын көруге көкірегінде болсын көз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.